Отан үшін отқа түсі бүгінгі бейбіт күнді жақындатқан ардагерлерге жас ұрпақ қашанда қарыздар. Сонау зұлмат жылдардың ала сапраннан аман келгендер жыл санап азайып барады. Солардың бірі Ақмола облысының ардагері Жақия Қанғұжын. Жарақат алғанына қарамастан Берлинге дейін барып жеңіспен оралған қария жөнінде бір үзік сыр келесі репортажда. Қабырғасы қатып, бұғанасы бекіместен майданға аттанған Жақия Қанғұжын небәрі 3 ай даярлықтан өтіп қиянгез құрысқа кірісіп кеткен. Украинаның Днепр өзенінде жауырынан жараланып госпитальға түскен. Дәрігерлердің соғысқа жарамайсыз дегеніне қарамастан қатарға қайта қосылады. Мен айттым, мен енді жаудың өгін алдым, порығын ескердім. Осы Украина қаласын босатуға шамам келгенше міндетімді жұмсадым. Мен енді тоқтамаймын деп соғысқа баратын әскерлермен бірге кеттім. Содан Украина Польша жерлерін жаудан азат еткен азамат 4-ші гвардиялық армия сапында отан қорғайды. 45-ші жылы Берлинге лап қойған кеңес әскерінің алдыңғы шебінде жүрді. Бұл бір аласапыран уақыт еді деп ескалады ардагер. Бізге алдымызда қойған тапсырыс өте күшті болды. Әрбір машинамызда, әрбір танкіде, әрбір самолетті «Берет на Берлин» деген лозунгы, сол лозунгының өзін қарап отырып, оқысаң бойыңа үлкен күш келтіргендей болды. Өкіншісі қазір соғысарда кер жалғыз тұрат кіндігінен тараған жалғыз қызы ерте көз жұмып, қосағы да көп ұзамапты. Алайда ардагерді ардақтайтын ауыл ағайын мен күтімін қадағалайтын әлеуметтік қызметкерлер бар. Ауданда 16 ұлы отан соғысының ардагері бар. Олардың әрқайсына құрметпен қарап көмек қолын созамыз. Солардың бірі осы Жақия ақсақал. Әлеуметтік қызметкер бұл кісінің үйіне күнделікті келіп, қолғабыс тегізіп тұрады. Мына пәтерді кәсіпкерлер демеушілік жасап алып берді. Нақты кезеңде ауданда барлық ардагерлер пәтермен қамтамасыз етілген. Одан бөлек облыстық бюджеттен қаржы бөлініп, коммуналды төлемдері мен қоғамдық көлікте жүрулері тегін қарастырылған. Жасұлан Аптықалы, Анатолий Полянный, Азат Айтып, Ақмола облысы.